жаман жер бұны. Короче, бір жағын аштық, торым ұстамайды деп. Энергия жарамайды, колодка жоқ. Барабан трещина. Деп, твою мать. Аңғарсы. Барабанда көт айналып кеткен. Мынау да істемейді. Шымкенттен шықтық. Жел деген масқара болып тұр енді. Біз бұспен түсіп жатырмыз. Жел деген страшно артып тұр. Кәдімгідей салқындап тұр дала. Шорба кететіндей болып тұр ғой жел деген. Кәдімгідей дауысын естіп жатсыздар ма? Қинайтын ауа райы келді, жігіттер, байқау керек енді. Қыс жақындап қалды, қысқа дайындалу керек. Сұмдық погода. Жел дегенін масқара енді. Қарасаңдар, анау туннельға кіреміз қазір. Туннельді бітіріпті ғой. Қарасаңдар, кіреміз қазір. Машиналар өтіп жатыр. Айдей деп туннельден өтеміз қазір. Ей деп қойасың ғой қазір. Ана газелдер кетіп барады. Өтеміз. Құда қаласа. Наны бүгін ғана аштырып істеттім ғой. Кеше аштырып істеттім. Енді жолға шықтым. Таразға келдім. 120 километр жүргеннен үшін аяғы жүрді. Біле сонда қалай жасайды деймін да істеген адамдар. Ақшасын аласыңдар. Қалай нормально істемейсіңдер. Герметик анауға, герметик мынауға. Қантышты біле осындай двойной жұмыс жасау дегенше толығын айтпайды адамдарды, істеген адамдарды. Айрылтаң бұлай басталды ғой, короче, бүгін Тараздамыз тұрдық ұйқыдан. Мынау велосипедпен келді ан жақтан. Таң атпастан тұрып, мороженое жеп тұр ғой, күн салқын. Елдің бәрі дірдеңдеп ыстық шай ішіп жүрсе, мороженое жеп тұр. Өзі үшін велосипедпен жүр, анадыр велосипед. Велосипед анадыр. Көрінбейді, терезедегі шаң көрінбейді. Мынау машина ішінде тұрған мына суды ішіп, тамағым оққа отырды мен. Базар жып, мороженое дұрт тұрға құрашын. Мороженое дұрт тұрғыр ашын. Екінші машина жанып кетті.